Психологиялық тест. Оңаған білезіңізді таңдаңыз. Психологиялық тесттен өтіп, мінезіңізбен жақынырақ танысыңыз. Бір. Сіз ешқашан жүрегіңіздің үніне құлақ аспайтын адамсыз. Бәлкім өміріңіздің бір кездері жүрегіңіздің айтқанын тыңдап, опық жеп қалған боларсыз. Содан бері мәселелерді тек ақылмен шешесіз. Ақылыңыз сізді ешқашан адастырған емес. Әр істің тура жолын оңай табатын адамсыз. 2. Сіз уақыт көшінен оза жүретін адамсыз. Әрдайым жаңалыққа жаныңыз құмар. Ешкімнің ойына кіріп шықпайтын идеяларды жүзеге асырып жүресіз. Киім кию үлгіңізде өзгелерге ұқсамайды. Басқалар үшін батыл қадам болып саналатын әрекеттер сіз үшін үйреншікті әрекеттер. Өйткені, сіз өзгелердің тісі батпайтын шаруаларды әп-сәтте тындырып аласыз. Сіздің қолыңыздан барлығы да келеді. 3. Сіз өзгелердің назарын аудартқыңыз келмейтін жансыз. Сіз тек туыстарыңыз бен жақындарыңызға ғана ашыла сөйлейсіз. Эмоцияларды өзгелерге білдіртпесеңіз де өте мейірімді екеніңізді жақындарыңыз жақсы біледі. Сырт көзге суық көрінетін жүзіңіздің ар жағында жылулық барын сезген әрбір адам сіздің адал ниетіңізге тәнті болар анық. 4. Сіз өмірде майда-шүйде мәселелерге бас қатырмайтын адамсыз. Өмірдің әрбір сәтін бағалай алатын қасиетіңіздің арқасында көптеген жетістіктерге жетесіз. Кішкене жолыңыз бола қалса, арқаңызды кеңге салып, көп мақтанып кететін қасиетіңіз бар. Бірақ сіз үшін ол да маңызды емес. Барлығына қолыңызды бір сілтеп, тек өз мүддеңіз үшін ғана өмір сүресіз. 5. Сіз арманшыл адамсыз. Айналаңыздағы әрбір құбылыстан ғажайып іздейсіз. Сіз үшін шығармашылықпен айналысып, өз қабілетіңізді арттыру маңызды. Өмірдегі ғажайыптардың сырын ұғуға талпынасыз. Көп ойланатындықтан жүзіңіз аздап шаршаңқы көрінуі мүмкін. Алайда сіз көңілді жүретін жандардың қатарынансыз. Құрметті көрермен, сіз қайсын таңдадыңыз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.